Бүгінгі алғыс айту мерекесі қасиетті жұма күнімен тұспа-тұс келіп отыр. Көктемнің алғашқы күнінде өңірімізге Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төреғасы келді. Бас мүфти Серікбай Қажы Оразды бүгін Алматы облысының әкімі Амандық Баталов қабылдады. Өңір басшысы тағайындалғаннан кейін мешіт құрылысын аяқтауға білек сыбана кіріскені белгілі. Еселі еңбектің нәтижесінде 5 жыл бойы туралап тұрған нысан бірнеше айда ел игілігіне берілді. Сонымен қатар жетімдерге арналып, Талдықорғаннан көп қабатты тұрғын үй салынғаны да жетісулықтар есінде. Ізгілікті істерден соң өңірдегі өзге де салалардың дамыту жұмыстары да сәтімен іске асты. Қазір аймақ жетістіктері ауыз толтырып айтарлықтай. Кездесуде өңірдегі діни ахуал, дінаралық татулық мәселесі сөз болды. Бұл орайда жетісу жерінде діни тұрақтылық пен тыныштық үйлесім тапқанын атап өтілді. Кездесу соңында қос тарап ізгі ниет пен сыйластықтың белгісі ретінде бір-біріне тарту таралғыларын табыс етті. Алматы облысының өңір басшылығының да ерекше халықтың әл-ауқатын, әлеуметтік жағдайын көтеру, экономикалық жағдайын арттыру мақсатындағы жүйелі жұмыстарының нәтижесі деп, осы өңірдегі біздің рухани діни ахуалымыз, жастар тәрбиесі, атап айтқанда басқа да әлеуметтік салалардағы жағдайларда біршама пікір алыстық. Арнайы келіп отырмын, жоқ облысқа бірнеше күн болса. Сонымен қатар осы күні Серікбай Қажы жұма намазына келген жамағатқа уағыз айтып, мерекенің мәнімен маңызына тоқталды. Ұлт пен ұлыс арасындағы татулық, ынтымақ, бірлік жайлы сөз қозғады. Ислам діні мен Мұхаммед пайғамбардың өміріне мысалдар келтіріп, елді бірлікке шақырды. Әрі жетісулықтармен бірге жұма намазын оқыды. Алланың елшісі пайғамбарымыз алейхиссалам өзінің хадисінде айтады: адамдар өз өзіне бір біріне ризашылық сезімін білдіріп алғыс айта алмаса, ол жаратушы Аллаға да ризашылығы мен алғысын жеткізе алмайды дейді. Демек, адамдардың арасында өзара сүйіспеншілікпен ризашылық болғанда ғана Алланың ризашылығына бөленуге болатын екендігін айтады. Жұма намазынан кейін мешіт алдында қайырымдылық жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Онда ыстық тамақ пен кәуап, түрлі тәтті тағамдар саудаланды. Бұл екі шарадан түскен қаржы тұрмысы нашар, әл-ауқаты төмен отбасыларға берілмек. Сонымен қатар жақында ғана Қарабұлақта үйі өртенген азаматқа көмек ретінде ұсынылады.